Уф, қайта шықты. Сабаққа енді қалай барам? Мұндай жағдай әсіресе күз көктем мезгілдерінде жиі кездеседі. Суық тиіп, көзге теріскеннің шығуы әрине кімнің болса да мазасын алады. Ол әсіресе бір ыстық бір суықтан пайда болады. Теріскен шыққанда ол кірпікпен көз қабық ортасында топ-томалақ боп, суысақты ірің боп көрінеді. Оны көбінесе көп адамдар как сыздауық ретінде, сыздауық деп ойлап қалуы мүмкін. Теріскен шығар алдында көздің айналасы қышып, қызарып, ісіне бастайды дегенмен оның емі бар. Әрі оңай. Біз сіздерге теріскенді үйде емдеудің жолын көрсетеміз. Ас тұзын табаға қыздырып, одан кейін тығыз матаға орап, теріскен шыққан жерге жайлап басыңыз. 4-5 минуттай ұстасаңыз жеткілікті. Мұндай жағдайда арнайы майларды көмектеседі. Эритромицин, левомицетин немесе тетрациклин майлары теріскеннің ісуін азайтады. Ең алдымен әрине гигиенаның орны бөлек. 70% этил спиртін пайдалансаңыз да болады. Тағы бір тәсіл бар. Лавр жапырағын жарты стақан суға 5 минутқа тұндырып, ішу арқылы микробтардан арыласыз. Жоғарда айтылған кеңесіміз. Көмектеспесем, теріскен шыққан көзді сарымсақпен сүртіп көріңіз. Ең бастысы, асқындырып алмас үшін көзіңізді суық желден сақтаңыз. Дәрігерлердің айтуынша, қыз келіншектердің көз гигиенасын дұрыс сақтамауынан теріскен ерлерге қарағанда әйел адамдарда көп кездеседі. Мәселен, қыздар кірпігін бояғанда немесе өзгенің косметикасын пайдаланған кезде ұқыпсыздық танытуынан көзге микробтар түседі. Сондай-ақ ер адамдарда көзін кір қолмен жиі уқалап, орамалмен сүрте салады. Осының салдарынан көзге бактериялар түсіп, дерттің қабынуына әкеліп соқтырады. Сондықтан сақтанып, айтылған кеңестерге құлақ түріңіз.